Алматының Бостандық ауданында медициналық қызмет көрсету сапасы артады. Бұл туралы қала әкімі Ерболат Досаев халықпен кездесуінде айтты. Маусым айында Манас көшесінде тәулігіне 500 бала қабылдай алатын жаңа шұғыл медициналық көмек көрсету орталығы ашылды. Халықаралық стандарттарға сәйкес салынған ғимаратта 26 реанимациялық орын, 4 операциялық блок және кең диагностикалық бөлімше бар. Сондай-ақ қала басшысы нөмірі 4-ші және нөмірі 12-ші емханалардағы қайта жөндеу осы жылдың 1990-ында аяқталатынын жеткізді. Ал перинатология және балалар кардиохирургиясындағы жаңғырту жұмыстарын бітіру келер жылдың ақпан айына жоспарланған. Ерболат Досаев атап өткен тағы бір өзекті мәселе жол көлік инфрақұрылымын модернизациялау. Бұл тұрғыда биыл ауданда бір шама маңызды жобалар іске асырылыпты. Жыл басынан бері 14 көшеге ұзындығы 12,5 километр болатын орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Осы жылдың қазан айының соңына дейін ұзындығы 17,5 километр құрайтын 19 көшеге орташа жөндеу жұмыстарын қамтылады. Ағымдағы жөндеу жұмыстары аясында 69 көшеде 22 мың шаршы метр жолда жұмыстары жүргізілді. 2024 жылдың қараша айының соңына дейін қосымша 8 мың шаршы метр жол жобасын саламыз. Сонымен қатар қала әкімі Бостандық ауданында ауыз су мәселесін шешу қарқынды жүзеге асырылып жатқанын тілге тиек етті. Қазан айында бір шақырым су құбыры мен кәріз желілерін реконструкциялау аяқталады деп күтілуде. Ал Ерменсай шағын ауданы тұрғындарын сумен қамту мақсатында қуаттылығы тәулігіне 9000 метр куб болатын су алу ғимаратының құрылысы жүргізіледі. Ауданда әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту үшін жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 4000 орындық екі жаңа мектеп салынып жатыр. Олардың бірінде құрылыс осы жылдың соңына дейін аяқталады, ал Егізбаев көшесіндегі 2,5 мың орындық мектеп 2025-тің мамырында бітеді. Қала басшысы сондай-ақ мегаполистің жылыту маусымына дайындығы жайлы сөз қозғады. Нұрлытау шағын ауданындағы 62 километр сумен жабықтау және 34 километр кәріз жүйелерін құрылысын жобалық сметалық құжаттамасын жуық арада аяқталады. Мемлекеттік сараптамадан шығуы осы жылдың қарашасында күтіліп отырмыз. Ол проектінің болжамды сомасы 16 миллиард теңге. Осы жобалар Бостандық ауданының жоғарғы бөлігінің 25 мыңнан астам тұрғынын сапалы ауыз сумен қамтамасыз етуге мүмкіншілік береді. Жылыту маусымы басталғаннан кейін 5-3 километр жылу желілерін реконструкциялау аяқталады.